Екі бірдей стадионы Атайын мен Ақжайық стадионы осы тексерістің қорытындысы бойына сәйкес келмей, енді Ақжайық командасы Ақжайық арасындағы Жайық дерби деп аталатын матч басталады. Команда құрамымен 14-ші нөмірде Бауыржан Омаров, 34-ші нөмірде Эдуард Сергеенко, 19-ші нөмірде Азат ойын басталды. Общий матч стандарттық жағдайда өте жиі көп гол соғатын осы хорватиялық Денис Тюлебаев бұл жерде шабылды. Қазір Хайрулин және Двалишевиге әдемі пас тастады. Әлішер Сүлей есеп ашады, алайда шабуыл әлі де жалғасуда. Эльдар Абдрахманов Сапаровқа қалдырды. Сапаров үш жерін соққы бақыттай мекен, алайда Сапаровтың соққысы қателесті. Қазір Атырау Ақжайықтың 5-ші голын салуға ниетті болған, алайда доп қақпадан биікке өте сәтсіз болды. Дегенмен Атырау командасының шабуылы жалғасуда. Сапаров қазір сүріне жазады. Максимович Қалмұратов, Қалмұратовтың көтерген пасы бірінші болып, және есеп ашылды бүгінгі кездесуде. Владимир Двалишвили, грузиялық топ құрамасының шабуылшысы, топқа бірінші жетіп есеп ашты. Атырау командасы алды. Кездесудің 30-ші минуты, есеп 1-0. Қателесі қазір Атырау футболшылары және коронердің соққысы. Сапаров қазір бір футболшыны алдап өтті. Двалишвилиге пас жетті және грузиялық футболшының соққысы. Бізге грузиялық футболшының екінші мәрте қанжығасын майлауға мүмкіндігі болды. Петр Говидарица, Дельгадо Говидарица паста Сергенкоға жеткізді. Сергенко өз жерде соққы жасауы тиіс. Сергенконың бағыттаған соққысы өте қауіпті. Командасына жиі соққы бағыттауға жетті, өйткені айып алаңына Общеватич Лобжинидзесінді қорғаушылар ойыншыларға айып алаңына енуге мүмкіндік берер емес. Қазір соққы Владимир Двалишвили қазір жалғыз өзі алаңға ұмтылып келеді. Пас беретін кім бар? Және қазір қауіпті болуы мүмкін, және командасында осындай қарымта шабуылдардан сақтануы тиіс. Сапаров, Эльдар Абдрахман қазір допқа жетіп алды. Эльдар айбалаңын асыруы тиіс. Эльдардың айбалаңын асырған пасы және өте қауіпті, және есеп 2-0. Владимир Двалишвили дубль. Бүгінгі кездесуде грузиялық футболшы соғып кері қайтқаннан кейін Двалишвили допты баспен бағыттап үлгерді қақпаға. Қайталап көреміз міне. Двалишвили баспен өте жақсы ойнайтын футболшы. Жалпы Атырауда баспен ойнайтын футболшылар өте көп. Солардың бірі Юрий Общеваш болса, екіншісі міне Владимир Двалишвили. Делегато, Делегато қазір доппен соққы бақыттауға. Делегатоның соққысы. Алға қарай асырды. Мажитов бұл жерде Общеваш топқа таласты. Азат Ерсәлімов пас беруі тиіс. Делегато қауіпті болуы мүмкін. Делегато және қақпашы қайтарды. Азат Ерсәлімов, Ерсәлімов қазір Общеваштан өтіп Делегатоға пас берген болады. Ақжайық құрушыларына қазір сақ болуы керек. Қазір Лапжанидзе доппен Хайрулиннің соққысы және қақпашы. Ақжайық командасының шабуылы және құдай соңғы шабуыл бастап келеді. Двалишвили, Максимович, Эльдар Абдрахманов қазір Шавкат Соломовқа пас беруі тиіс, алайда қателесі қазір Новица Максимович және Джокич алыстан бағыттаған соққысы. Бұл кездесудің қаһарманы Владимир Двалишвили, екі гол соққан грузиялық шабуылшы Атырау командасының. Сонымен Атырау футболшылары жеңіске жетті. Біз Атырау командасының